2025 жыл жаңа жылдан кейін барлық туысқандар бір үйде бас қосуды жөн көрдік. Өйткені ағайын туысқанның басы той жиында ғана жиналмаса, басқа кезде бір-бірімізді көрместей болып, бір-бірімізді ұмытардай болдық. Гәп дейді, черный касса дейді, шәй дейді, әр жерде енді әрқалай. Өзіміз әулетіміз, тұрмысқа шығып кеткен қыздар, үйленіп кеткен ұлдар, барлығымыз үлкендердің қадағалауымен бәріміз бір үйде бас қостық. Бұл біздің Халбаевтар әулеті, біздің әкелеріміз, аналарымыз, аға-інілеріміз, сіңілдеріміз, жеңгелеріміз, ағайын туған әпкелеріміз және де біздің балаларымыз. Мен осы әулеттің қызымын, және де үлкендердің айтуымен бұл бас қосуға біздің күйеулеріміз де келді. Яғни үлкендер күйеу балалармен де жақынырақ танысайық дедік. Шайымыздың ең басты мақсаты күйбең тіршілікпен жүрген жан-жақтағы бауырлардың бәрін бір шаңырақтың астына жинап бас қосу болды. Қамшының сабындай қып-қысқа ғұмырда көзіміздің тірі кезінде бір-бірімізді қадірлемесек, енді қай кезде қадірімізге жетеміз. Біздің туысқандарымыз тек қана Қазақстанда ғана емес, жан-жақтан жиналып бас қосудамыз. Атап айтатын болсақ, Россиядан, Өзбекстанның астанасы Ташкент қаласынан, Қазақстанның өзінде түпкір-түкпірінен келеміз. Оңтүстіктің өзінде Сарыағаш, Шымкент, Тараз қаласы, оңтүстік-шығыстан Жаркенттен және де Алматының өзінен жиналамыз. Мына бір видеода әулетіміздің ең үлкені Тұрсымат атамыз, яғни менің атам, Ташкент қаласынан видео ретінде сәлемдеме жөнетіп еді. Бүгінгі жиналып бас қосуымыз да бекер емес. Әулетіміздің бұрыннан өтіп кеткен ата-бабаларымыздың тарихын, қалай өмір сүргенін, қалай күн кешкенін барлығын осы атамыз арқылы видеодан барлығын біліп алдық. Әулетіміздің үлкендері, әпкелеріміз әулетіміз туралы сұрақтар дайындап келген екен. Кім сұраққа жауап берген болса, кішігірім сыйлығын да алып үлгерді. Ағайын туыс бауырмен арқа-жарқа болып әңгімелесіп бір шәугім шай ішкенге не жетсін. Қазіргі тілмен айтатын болсақ, жеребе тастадық. Келесі шайымыз Ташкент қаласында. Осы видеом 200 лайк жинайтын болса, міндетті түрде Ташкент қаласынан салатын боламын. Сіздермен бірге Фариза, каналыма міндетті түрде тіркеліп алыңыз, өйткені Ташкент қаласында болатын бас қосуымыздың видеосын жіберіп алмас үшін. Түнделетіп, тұманда аман-есен үйімізге де жетіп алдық.